Заң жобасын таныстырған қаржы вице-министрінің айтуынша, бүгінде 4000-ға жуық бизнес субъектілері банкроттық рәсімді өтіп жатыр. 400 кәсіпорын оңалту кезеңінде. Әрбір төртінші жағдайда кәсіпорынды сот банкрот деп танудан, әрбір үшінші жағдайда оңалту рәсімін қолданудан бас тартады екен. Өйткені борышкер төлем қабілеттілігімен кәсіпорынды қалпына келтіруге қауқарлы екенін дәлелдей алмаған. Заң жобасы 3 айдан астам орындалмаған, міндеттемелері және 10 балансы болған кезінде 16 рәсім қолдану ұсынылады. Өз кезегінде егер өтініш берген күні субъекті дәрменсіздігінің куәсі ретінде теріс баланс фактісі анықталатын болса, сот кәсіпорынды банкрот деп жариялайды. Алайда құжаттың қауіпті тұстары да бар екен. Онымен танысқан депутаттар заң жобасының кей нормалары істеп тұрған кәсіпорынды қолдан тақырға отырғызу қаупі бар екенін айтты. Сенат төрағасы оңалту және банкроттық рәсімдерін жетілдіру заң жобасы бірінші кезекте шағын және орта бизнес субъектілерін қолдауға бағытталуы тиіс екенін атап өтті. Предлагаемая вами әдейі банкроттыққа ұшырату нормаларын жою бойынша сіздердің түзетулеріңіз еліміздегі бизнесті жүргізу негізіне қауіп төндіреді. Осыны түсіну қажет. Мұндай сын ескертпеден кейін ұлттық экономика министріндегілер жобаны қайта қарайтын болды. В целом данный законопроект заң жобасы бизнестің жағдайын жақсартуға, оңалту процедуралары мен кейін кәсіпорынды қалпына келтіру өзінің төлем қабілетін дәлелдеуге мүмкіндік береді. Барлық нормалар қарастырылған. Бірінші оқылымда көтерілген мәселелерді біз назарға алып қайта қарап шығамыз. Шынар Оразова, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.